Ал Павлодар облысының Баянаул ауданында жеке кәсіпкерлікке ден қойғандар қатары артты. Тұрғындар жұмыспен қамту 2020 бағдарламасына жаппай қатысуда. Бизнес жоспарларын дайындап, кәсібін кеңейтіп жатқандар саны жетерлік. Баянаул ауданында күйдірілген кірпіш шығаратын шағын зауыт табысты жұмыс істеп тұр. Өнімнің сапасы жоғары. Кәсіпкер сол өңірдің қиыршық тасы мен топырағын кәдеге жаратып жатыр. Жер шалғай болғанмен табиғи өнімге сұраныс көп. Болашақта өндіріс ауқымын ұлғайтып, шығарылатын құрылыс материалдарының түрлерін арттыру жоспарда, дейді жеке кәсіп иесі. Алдағы ойда енді ойлаймын, тағы да одан басқа да шығаратын жақсы-жақсы варианттар енді көп. Газоблок, пескоблок, пеноблок шығарам ба деген ойым бар. Күні біз 500-ден 1000 кірпішке дейін шығарамыз сменасына. Сменамыз 3 күн жігіттер істейді, 3 күн демалады, 2 смена істейді. Мемлекеттен жеңілдетілген несие алып, кәсібін бастағандардың бірі Алмара Бұлғазина. Өткен жылдың күзінде сұлулық салонын ашты. Бұл мақсатқа 2 миллион 200 мың теңге жұмсаған. Это была моя мечта. Маған өзімнің жұмысым өте ұнайды. Қазір тұрақты келушілерім бар. Түрлі шаш үлгілерін жасаймын. Әсіресе мереке кезінде адамдар көп келеді. Қалыңдыққа, мектеп бітіруші қыздарға сәнді шаш үлгілерін жасап беремін. Еңбегімнің ақталғанына қуаныштымын. Бизнеске жаңа келгендер кәсіпкерлікті дамыту орталығының көмегіне жүгінеді. Бизнес жоспар жасап, қажетті құжаттарын дайындауға көмек беру мамандардың еншісінде. Өткен жылдармен салыстырғанда мемлекеттен жеңілдетілген несие алушылар қатары 2 есеге дейін өсіпті. Жұмыспен қамту бағдарламасы бойынша біздің Баянауылда көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Оның ішінде айтып өтсек, жаңағындай мынау жаңа көріп өткендей шаштар жасылды. Міне строительдық материалдарды дайындайтын цехтар ашылып жатыр. Машина жөндеу орталықтар ашылып жатыр. Сол сияқты мынау қазіргі мынау жасыбай демалыс орнында әрбірде орталықтар ашылып жатыр. Баянаул демалыс аймағы, әсіресе жаз мезгілінде туристерге қызмет көрсету орталықтары ауадай қажет. Осы мүмкіндікті тиімді пайдаланған аудан тұрғындары демалыс орындарында түрлі қызмет көрсету орталықтарын ашып тастаған. Көпшілігі бұған мемлекеттік қолдаудың арқасында қол жеткізді. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Минецкий, Павлодар облысы, Баянаул ауданынан.